Алайда ақша бөлінсе де жылымайтын аймақтар бар. Еліміздің солтүстігінде бүрсең қаққан көпқабатты тұрғын үйдің тұрғындары ақыры шатырларынан мұржа шығарып, үйдің ішінен от жағуға көшті. Өйткені жылу қазандығы жұмыс істемейді. Бір қызығы, оны қалпына келтіру үшін 4 жылда 2 миллиардқа жақын ақша бөлінген болатын. Ал әкімдіктегілердің есебіне қарасаңыз, барлық жұмыстар атқарылған деп тұр. Николаевтар жанұясы осыдан 10 жыл бұрын аудан орталығындағы көп қабатты үйден 3 бөлмелі пәтер сатып алған. Оның аты ғана болмаса, үйімізді өзіміз жылытып жан бағуға мәжбүрміз дейді. Пәтеріндегі бір бөлмені бұзып, тура соның ортасынан пеш орнатып алыпты. Жуынатын бөлмені бұздық, сол жерге пеш жағамыз. Оның жанында күнде отын көмір үйіліп тұрады. Тұрғындар 4 жылдан бері баспаналарын орталық жылуға қосуды сұрап келеді екен, өйткені қыста жылытылатын отын мен көмірдің бағасы аспандап тұр дейді. Небәрі бір айға жететін бір жүк машина отынның бағасы 45 мың теңгеге шарықтаған, бір тонна көмірде 10 мың теңгеден асып жығылады. Бірақ мәселе әлі күнге дейін шешілмей отырғандықтан көп қабатты үйдің шатырынан мұржа шығарып, нағыз жер үйдің күйін кештік деп ашынады көпшілік. Бескөл ауылында осы сынды 80-ге жуық көп қабатты үй бар. Олардың барлығы 90-шы жылдарға дейін орталықтандырылған жылу желілеріне қосылған болатын. Ал 90-шы жылдардың соңында орталықтандырылған жылу желілері ажыратылып қирап қалған дейді тұрғындар. 80 үйді жылыту үшін әкімдіктегілер 650 миллион теңгеге қазандық салдық, 1 миллиард теңге жұмсап магистральды құбырларды тартып қойдық дейді. Барлық жұмыстар 2016 жылы аяқталса да халық әлі пеш жағып жылынып жүр. Будут подключаться за счет собственных средств жильцов. Таратушы желілер барлық баспаналарға дейін жеткізілді. Енді әр үйден 150 мың теңге төлеп, жылуды өздеріне қосып алу керек. 2018 жылдың жаз айларында осы жұмыстар жүргізіледі. Сонда 60 мың шаршы метрді құрайтын үйлерге жылу енді қысқа дейін беріледі. Тұрғындар көп қабатты 80 үйді жылытуға мына жалғыз қазандықтың күші жетпейді дейді. Сол себепті бюджеттен бөлінген миллиардтаған қаржы ұсталғанның қалтасында кете ме деп қорқады. Ең бастысы, былтыр Шахан ауылында болған қайғылы оқиға қайталанбаса екен деп жандарын шүберекке тиіп отыр. Руслан Жасыланды, Райымбек Бигужаев, информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.